Қайырлы күн, қымбатты көрермен, армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде танымдық сазды күн шуақ бағдарламасы өзінің жұмысын бастайды. Бүгін мамыр айының 6-шы жұлдызы күн бейсенбі. Қазақтар бұл күнді күші жұма деп атап, исламдық рәсім жоралғыларды бейсенбіде атқарған екен. Олай болса, оразаларыңыз қабыл болсын, барлық жасап жатқан игі амалдарыңызды жаратқан сауапқа жазсын деген тілекпен кезекті әсем әнге береміз. Арнадан алыстамаңыздар.
Қымбатты телекөрермендер, бүгін біздің студиямызда Сырым ауданы Бұлан ауылының Бұлан ТВ мектепшілік арнасынан түлеп ұшқан жас тілші өзінің жетекшілерімен бірге келіп қатысып отыр. Қонақтарымызға қояр сауалдарыңыз болса, тікелей эфирдің байланыс телефоны экранда көрсетілген. Ендеше алып арманға бет алған қауырсын қалам иесімен, иелерімен және оның жетекшілерімен танысып алсақ. Нұржан Қажгереев, Бұлан мектеп, Бөбекжай балабақша кешені директорының тәрбие ісі жөніндегі орынбасары және Майра Байниязова, Бұлан мектеп, Бөбекжай балабақша кешенінің директоры. Және де Гүлден Сағидоққас, Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің екінші курс студенті филология факультетінің. Енді алдымен студияға қош келдіңіздер. Ауыл ел аман ба? Сырым елінің ауа райы қалай? Жалпы не жаңалық елде? Енді тілшілерден осын сұрамағанда не сұраймыз? Қайырлы күн, Ақжайық телеарнасының көрермендері. Ең алдымен осы күн шуақ бағдарламасына келгенімізге өте қуаныштымыз. Шақырғандарыңызға рахмет. Қазіргі таңда Сырым ауданында онлайн форматта оқып жатырмын өзім. Өзіміздің универімізге барып, оқуды асыға күтіп жүрміз. Сырым ауданында оқушылар үшін өте маңызды өмірінің кезеңі болып саналатын ОБТ өтіп жатыр қазіргі таңда Сырым ауданында. Алда жаз келе жатыр, мектепте, универде оқу жылы аяқталды. Ендігі алда өзіміздің жазымызда қалай қызықты өткіземіз деп жоспарлап жатырмыз. Осындай жаңалықтар дейсіз ғой, сырым елінде? Иә, осындай жаңалықтар болып жатыр. Яғни сіз жаңағы айтып отырған Бұлан ТВ мектепшілік арнасының алғашқы түлектерінің бірі екенсіз ғой. Қазіргі таңда осы журналистика саласында, университет жанында журналистика саласын жалғастырып, мақала жазып, үнемі тілшілік қырыңызды тастамаған екенсіз, жалғастырып, дамытып жүр екенсіз. Енді олай болса, 2017-2018 оқу жылында Сырым ауданы Бұлан ауылының осы мектеп Бөбекжай балабақша кешенінде ашылған Бұлан ТВ арнасының жаңағы жеткіншектерінің жетістіктері қазіргі таңда жас тілшілерінің бір төбе екен. Алдымен әңгімені осы арнаның тарихы жастардың жетістіктерімен бастағым келіп отыр. Армысыздар, құрметті көрермендер. Осы бағдарламаға шақырып отырғандарыңызға көп-көп рахмет. Енді Бұлан ТВ мектепшілік арнасы 2017-2018 оқу жылында арнайы жоба ретінде басталған болатын. Ең әуелі ұстаздар күніне арналған ұлылықтың басында ұстаздар аратты бейнеролик, яғни сұхбаттасу мақсатында шағын бейнероликпен басталып, кейін осы үлкен арнаға аласты деп айтуға болады. Енді арнада шағын мектепшілік болғанмен де жетістіктері оған ғасыр. Айтып кетсем, ең әуелі елбасымыздың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткен менің отаным Қазақстан тілеуінде тарих қойнауында бағыты бойынша осы арнаның тілшісі, алғаш тілшілердің бірі Амангелді Айнұр осы Бұлан ТВ мектепшілік арнасының дайындаған бейнероликімен аудандық және облыстық кезеңдерден бірінші орын алып, Алматы қаласына дейін, яғни тарихи өлкетану, туристік өлкетану экспедициясына барып қайтқан болатын. Бұл арнаның ең үлкен алғашқы да және де жетістіктерінің бірі болды. Және де шәкіртім Сағидоққас Гүлден осы арнаның алғашқы түлектерінің бірі. Әлі де түлектеріміз бар, ол бірақ басқа саланы таңдап, басқа оқу орнында Қазақстанда. Енді осындай әлі талай жетістіктер олан ғасыр, айта берсем көп. Және сондай ақ мектеп жанынан ашылған бұл телеарна оқушыларға кәсіби бағдар беру мақсатында, олардың тілдік қабілетін ашып, әдемі көркем сөйлеуге үйрету мақсатында ашылған жоба ретінде ашылды. Және сондай ақ арнамыздың кеше ғана Жайықты толқыны 2021 фестивалінде жас репортер бағыты бойынша тағы бір тілшіміз Мақсұт Айнабат аудандық кезеңінен бірінші орын алып, облыстық кезеңінен үшінші орын алған болатын. Және сонымен қатар мектеп атынан да қатысып жатқан сайыстарымызда үлкен жетістіктер аудандық көлемінде, облыстық көлемінде жетістіктер жетерлік деп айтсам артық етпес. Енді бұл жаңа кішігірім жоба болғанмен осындай қауырсын қаламды жанына серік еткен
жас тілшілердің арманына қол жеткізген жоба десек, артық айтқандық болмас. Бұл да енді жаңағы өзіңіздің басшылығыңызбен қызмет жасау отырған мамандардың жетістігі ғой. Сондықтан да дәл осы сәтті пайдаланып, мектеп, балабақша, бөлежай кешенінің тарихына да тоқтала отырсақ. Бүгінгі күнге біздерді шақырып жатқандарыңызға сіздің арнаға үлкен рахметімді айтамын. Жалпы Бұлан мектеп балабақша бөбекжай кешені мектебіміздің педагогикалық ұжымы жас жеткіншектерге тәрбие мен білімді қатар беруде. Жалпы мектептің педагогикалық ұжымы үлкен ізденіспен, шығармашылықпен жұмыстанады әр оқу жылдарында. Біздің оқушыларымыздың жалпы оқу тәрбие бағыты бойынша мектепішілік, аудандық, облыстық, республикалық пән олимпиадасында, ғылыми жобалар байқауында, тәрбиелік әртүрлі сайыстарда жетістіктері өте үлкен. Бұл әрине педагогикалық ұжымның бірлескен үлкен шығармашылық пен жұмысының нәтижесі деп есептеймін. Енді біздерде жалпы ұжымның негізгі міндеті мектеп қабырғасында шәкірттерге берген тәрбие мен білімнің нәтижесінде сол алған білімі мен тәрбиесін өз өмірінде қолдана алатындай жеке тұлға қалыптастыру негізгі біздің мақсатымыз болып табылады. Сол мақсатта біздер жұмыс жүргізіп жатырмыз. Жалпы Сырым ауданы бойынша мектептерде ең бірінші рет біздің мектебімізде 2017-2018 оқу жылы Бұлан ТВ телеарнасы ашылды. Әрине, бұл телеарнаның ашылуына мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Нұржан Берікұлының бастамасымен осы телеарна ашылған болатын. Сол телеарна арқылы біз оқушыларға кәсіптік бағдар беру, оқушылардың бос уақытын тиімді пайдалану және оқушылардың бойында адамгершілік қасиетті қалыптастыру бағытында ең бастысы бойында патриотизмді ұмытпау дейсіз ғой. Осы мақсатта біздер Бұлан ТВ телеарнасын Нұржан Берікұлы осы мақсат қойып ашып, бүгінгі күні сол оқу жылдарынан бастап қазіргі күнге дейін өзінің жетістіктерін беріп келеді. Әрине, оқушылардың жетістігі бұл ұстаздың жемісі. Біз сондықтан да өзіміздің мектебімізде осындай жас мамандардың ізденісі арқасында жүріп жатырған шығармашылық жұмыстардың нәтижесі деп есептеймін. Ұжымның жалпы бірлесе атқарған жұмысы. Шәкірттеріміздің жетістігі ұстаздың баға жетпес байлығы деп есептеймін мен өзім. Әрине. Енді жаңағы шәкірттердің жетістігіне қарай отырып, жас тілшілердің жаңа қалам тербеуіне қарай отырып, бұл кішігірім жобаның ойға алған мақсаты артығымен орындалды деп айтсақ болады ғой, е? Енді келесі сауалды Гүлден саған қойсам, жалпы қалай ойлайсың, журналист болу оңай ма? Журналист болу әрине оңай емес. Жалпы әр саланың да өзінің қиындығы бар және де қуанышы бар. Журналистер менің ойымша бұл үшінші билік. Ол халықтың әрқашан халықтың жағында болады, халықтың сөзін сөйлейді және де елде болып жатқан барлық жаңалықтарды халыққа жеткізіп отырушы. Сол үшін журналист болу мен үшін егер адам ол істі сүйсе, ол үшін оңай. Сол үшін ең бірінші журналист болуды қалау керек деп ойлаймын. Әр адам жүрегінде қалау керек. Содан кейін барып осы салаға бет бұру керек деп ойлаймын. Ал өзің Бұлан ТВ арнасына неше жасында келіп қатысып едің? Мен ең алғашын басынан бастап айтып өтетін болсам. Соны есіне алшы. Мен қазақ тілінің әдебиеті пәнін өте сүйіп оқыдым. Содан кейін осындай жарыстарға қатыса бастадым. Тілшілікке байланысты. Сондай-ақ өзім видео түсіруді, оны монтаждауды және камера алдында сөйлеген маған қатты ұнайтын. Осы қырымды білгеннен кейін ең алғаш есімде Нұржан Берікұлы айтқан болатын, сен тілші болғың келе ме деп сұраған болатын менен. Сол кезде мен өзімнің бар арман мақсатымды айтқан едім ол кісіге. Бір күні маған айтты, микрофонды ал кеттік тілші боласың деп. Содан кейін ең алғаш 2017 жылы ұстаздарға арналған бір репортаж түсірген болатынбыз. Арнайы репортаж жасадым. Арнайы репортаж жасаған болатынбыз. Ең алғашқы біздің репортажымыз сол болды.
Сол репортаждан кейін біздің ауылдың барлық жаңалықтарын, яғни мектепте болып жатқан шараларды біз сол репортаж ретінде түсіріп, сол YouTube каналына сала бастадық. Және де ол біздің ауыл тұрғындарынан өте үлкен қолдауға ие болды. Тек қана ауыл тұрғындар емес, Сырым ауданы бойынша, облыс бойынша болсын, біз үшін барлығы қуанышты болды. Өйткені жалпы жастар тарапынан оң пікірге. Иә, оң пікірге болды. Өйткені Сырым ауданында осы Бұлан ауылында ең алғаш ашылған осы канал болды. Бұлан TV деген өзінің логотипі болды. Замандастарыңыз сол кезде қандай пікір қалдырды, есіңізде бар ма? Я есімде барлығы таңданып, қуанып қараған болатын, өйткені Бұлан ауылының өзінің каналы ретінде, яғни Бұлан TV болып жарыққа шыққан болатын, сол үшін барлығы өте қуанышты болды. Керемет. Бұл нешінші жылдар? Бұл 2017-2018 жылдар. Сіз, яғни, Бұлан TV телеарнасының ашылған кезде алғашқы шәкірттерінің бірі болған екенсіз ғой. Әрмен қарай қалай жалғасты? Осы Бұлан TV менің қарым қабілетімді ашуға, осы журналистикаға, ораторлыққа мені баулыды деп айтсам болады. Өте үлкен тәжірибе берді. Өйткені біз бұл репортажды тек қана өзіміз сүріп қана қойған жоқ, біз бұны жарыққа шығаралдық. Біздің Бұлан TV-ді тек қана ауыл емес, басқа жерлер, республика көлемінде болсын, бізді көре алатын еді. Бұл үлкен плюс болды. YouTube каналы қазіргі таңда бар. Жазылсаңыздар болады деп айтып қойын. Содан кейін 11-ші сыныпқа тақыған кезде мен өзімнің бағытымды таңдауым керек болды. Мен қазір филология факультетінде оқып жатырмын. Әдебиет пәнін таңдап. Иә, әдебиет пәнін таңдап. Негізінен журналистикаға түсемін деген ой болды ғой менде басында. Бірақ өзімнің саналы түрде осы филология факультетіне түстім. Өзімнің қалауым осы болды. Өйткені мен ойладым, ең бірінші менде базалық білім қалыптастыру керек. Қазақ тілі мен әдебиетінен жақсы грамматиканы білу керек. Сол үшін осы факультетте бірінші оқығым келді, осы факультетке түстім, арманым орындалды. Қазіргі таңда онлайн оқып жатырмыз, бірақ алдағы уақытта барып, өзімнің армандарымды орындауға тағы да мүмкіндік аламын деген ойдамын. Бірінші курста мен Әл-Фараби телеарнасы бар, Әл-Фараби телерадио кешені бар. Университеттің ішінде, яғни сол радиода және телевидениеде де жұмыс жасаған болатынмын. Мен жаршысы, яғни ол. Иә, радиода. Яғни Әл-Фарабидің университеттің ішінде болатын радио, сол жерде тілші болған болатынмын. Осыған да Бұлан TV-дің үлкен әсері болды десем болады. Қазіргі таңда ауылға келіп, Бұлан TV-де өзіңнің ізіңнен ерген жас тілшілермен кездесіп, алғашқы тілегі ретінде жалпы журналистикаға қалай бастау керек, ақыл айтып жүрген шығарсың, иә, кездесулерге келіп қатысып. Менен көбісі осы сұрақты жалғастырып кетейін. Енді алғаш тілегі ретінде шәкіртім Гүлденге айтқан болатын, яғни алдағы уақытта арнаға жас тілшілерді қабылдау мақсатында конкурс жариялаймыз, соған жаңағы өзінің алғаш тілші ретінде бейнеролик түсіріп жібер, жаңағы осындай қатысам деген демеушілер болса деген. Сол алдағы уақытта видео монтаждалып жарыққа шығады, сондықтан алдағы мектеп ішіндегі оқушыларды соған шақырамыз. Сол уақытта алдағы оқу жылында жаңа тілшілермен әрі қарай жұмысымызды жалғастырамыз деп айтқым келеді. Енді талапкерлер арнадағы жас тілшілер қатарына қабылдану үшін өздерінің қарым қабілетін конкурста байқату керек екен ғой, әрине. Бұрын басында тек кімнің қабілеті бар өзім анықтайтын едім, қазір сол конкурс арқылы балалардың өзінің қызығушылығы артқан мақсатында әрі қарай осылай жұмыстанамыз. Яғни балалардың өзара шығармашылық бәсекелестік пайда болады ғой. Әрине. Керемет. Ал қазіргі таңда қанша жас тілші бар? Қазіргі таңда енді екі түлек түлеп ұшқан болатын. Қазіргі таңда енді басқа мектептерге көшіп ауысып кетуіне байланысты. Қазіргі таңда тек екі тілшім қалып отыр оператормен бірге, ер балдармен. Және осы басында енді аз шағын қылып бастағандықтан, енді алдағы уақытта осы тілшілердің, журналистердің санын көбейту мақсатында осы конкурсты ұйымдастырғалы жатырмын. Енді бұл арнаның ұсынысы ретінде басқа аудандарға, жаңағы облыс көлемінде немесе республика көлемінде өзіндік бағдарламамды жасап жатырмын алдағы уақытта таратуға. Яғни қалай жұмыс істейді, қалай әсер етеді ол балдарға. Осы тұрғында алдағы уақытта жұмыстанып жатырмын. Керемет. Енді қанша маман осы жас тілшілермен жұмыстанып жатыр қазіргі таңда?
мектеп мұғалімдерін айтасыз ба? Мектеп мұғалімдерінен жаңа мектепшілік телеарнада. Мектепшілік телеарнада енді бізде тек оқушылармен шектеліп қалмаймыз. Мұғалімдер қандай да бір сайысқа қатысатын болса, соның, яғни, сол мұғалімнің, яғни, қазіргі кезде тек өлең шығарумен немесе слайдпен өзін таныстыру қазіргі заманда қалған ескірген нәрсе болып келеді. Сонда біз осы Бұлан ТВ арқылы осы қатысушы тарапынан, яғни қатысушыларды, ұстаздарды немесе оқушыларды Бұлан ТВ арқылы жарнамалап, олардың жаңағы сайыстарда таныстыру бөліміне көмектесіп жүр. Түсінікті. Яғни оқушыларға тәлім тәрбие беріп жатқан, журналистикаға баулып жатқан мектеп, балабақша, бөбекжай кешенінің ұстаздары болып тұр ғой, иә? Бірге барлығы. Осылардың жаңағы осы ұстаздардың ішінде жалпы журналистика, соның ішінде енді өзіңіз жаңа телевидение болғаннан кейін телевидение саласында жұмыс атқарған тәжірибелі мамандар бар ма? Жалпы мамандардың әлеуеті қандай жастарды тәрбиелеп отырған? Біздер енді журналистикада жетік білетінде енді аудандық газетте мүмкін жаңағы әрине аудандық газетте мысалы Сыр Мейлі газеті бар бізде соған сонда мақалаларымыз жазып шығарып тұрамыз. Мамандар жаңағы таза журналистикамен жұмыс жасап отырған мамандар келіп мына жастармен жұмыстана ма Гүлден сонда? Осы 2018-де арна атынан аудан атынан шәкіртім Гүлден осы Ақжайық телеарнасына облыстық балалар форумы өткен болатын. 2018-де болу керек. Сонда осында келіп тәжірибені өткен болатын. Түсінікті. Яғни біздің облыстық телеарнаға келіп тәжірибелерін шәкірттер жаңағыдай тәжірибе алмасақ бір-бірімен, иә? Ұстаздардан тәлім алып жаңа журналистика саласында жүрген. Түсінікті. Енді олай болса, бүгін біздің бағдарламамыз тікелей эфирде өтіп жатқандықтан бізге келіп түскен құттықтау хаттар, сауалдар бар екен. Оқып берейін. Қайырлы күн, оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін Бұлан ауылынан келген қонақтарға тек ақ жол тілеймін. Өте ұйымшыл ауыл, сіңілім Гүлденге сәлем жолдаймын. Болашақтары жарқын болсын. Өте мықты журналист деп жазған екен сәлеммен Айдана. Келесі тілек, сәлеметсіздер ме? 6-шы сынып оқушысы Бесенғали Адинаның атынан ұстаздарыма денсаулық, жұмыстарыңызға толағай табыс тілеймін және де күн шуақ бағдарламасына үлкен жетістіктер тілеймін деп жазған екен. Бізде Адинаға алғыс айтамыз күн шуақ бағдарламасының ұжымының атынан. Келесі тілек. Сәлематсыздар ма? Осы арнамен алда қойған қандай мақсаттарыңыз бар? Осы арна мектеп ішінде заңды түрде ашылды ма, әлде ерікті түрде ме деген сауал жолдапты Мырзабай Мереке ұлы. Бәрекелді, рахмет сауалыңызға. Келесі тілекті оқып жіберейін, содан кейін көрерменнің сауалына көшсек. Бұлан ТВ арнасының болашаққа құрған тағы қандай жоспары бар деп жазған екен. Бүгін біздің тыңдармандарымыз, көрермендеріміз кәдімгідей белсенді түрде жоспарын білгісі келіп отыр. Келесі тілек. Сәлеметсіз бе, күн шуақ бағдарламасы бүгінгі көрсетілімдегі Сырым аудандық білім беру бөліміне қарасты Бұлан мектеп бөбекжай балабақша кешеніндегі әріптестеріміз бен мектептің талантты да дарынды оқушыларын сіздің бағдарламадан көргенімізге өте қуаныштымыз деген екен әріптесіміз Нұржан Берікұлын. Бұлан ТВ ақпараттық жобасы бүгінгі күні кереметтей өз ауылы мен мектеп тынысының жарқын жетістіктерін әлеуметтік желі арқылы көпшілікке таныстырып жүр. Аталған мектеп оқушылары мен ұстаздары бізбен тығыз әріптестік байланыс жасап, облыс аудан көлемінде туристік өлкетану саласындағы іздестіру, зерттеу жобалары арқылы жұмыстанып көптеген жетістіктерге жетіп жүргені бізді қуантады. Аталған мектеп ұжымымен оқушыларына алдағы күні жұмыстарына сәттілік тілей отырып шығармашылық табыс тілейміз. Сырым аудандық жас туристік станциясы мекемесі деген екен. Тағы да тілектер келіп түсіп жатыр. Олай болса жаңағы көрерменнің сауалына көшсек. Енді ерікті түрде ашылған болатын. Сонда бір ой келіп жаңағыдай осындай бірінші видео түсіріп жаңа айтып кеткендей сұхбаттың басында. Содан кейін ол бейнеролик дайындағаны оны неге арнаға айналдырмасқа, неге өзіміздің логотипімізді ойлап таппасқа, неге өзіміздің арнамызды ашып әлеуметтік желі арқылы, YouTube желісі арқылы өзгелерге таратпасқа деп
сондай мақсатта ашылған болатын бұл антивиарнасы. Енді алда мақсат жаңа айтып кеткенде конкурс жариялаймыз. Қазір мына тікелей эфирді көріп отқан шәкірттеріме осы конкурсқа алда уақытта несі шығады. Дізімі несі шығады, қалай конкурс ұйымдастырылады. Соған шақырам. Ал жалпы бүлдіршіндер неше жастан бастап осы Бұлантиви арнасына жас тілшілік қызметіне қабылдана алады, қатыса алады, сізге келе алады? Қазіргі таңда біздер деген шағын жинақты мектеп болғандықтан, оның оқушылардың жасына шектеу қойған емеспін. Өзінің шығармашылық қабілетін, өзінің қызығушылығын келіп көрсетіп, айтып, сұранып жатса, қабылдауға әзірміз. Әр сынып оқушылары, сынып жетекшілерімен өздері қатынаса алады. Шек қоймаймыз біз мектепте, бағдарламаға. Балалардың жалпы қызығушылығы зор шығар, е? Әрине. Қазіргі таңда карантиндік байланысты көптік тәрбиелік шаралар шектеу қойылған болатын. Соған байланысты қандай да бір тәрбиелік шаралар болсын. Бейне ролик ретінде жинақталып жатыр қазіргі мектебімізде. Сонда қандай да бір шараларда сонда ұйымдастырғанда өзім көрем. Өзім тәрбие жөнінде орынбасар болғанда сынып жетекшілері бейне роликтер жинаған кезде әр сыныптан кем дегенде бір балада сондай бір қабілет байқаймын. Яғни камера алдында өзінің еркін сезінуі, қысылмай сөйлеуі, ең бастысы сөзді ұмытпауы ғой бізде. Сөзді ұмытпауы, жаңағыдай жүйелі сөйлеуі, жинақты сөйлеуі сондай оқушыларды байқаймын. Бірақ алда уақытта бұл конкурс арқылы өтетін болғандықтан енді бұйырса соның нәтижесін көрсететін боламыз. Жалпы енді өзіңіздің бастамаңызбен осы мектепшілік телеарна ашылды ғой. Жалпы не түрткі болды сізге телеарна, мектепшілік газет емес, жаңағыдай телеарна ашуға? Жалпы өзіңіздің шығармашылыққа жақындығыңыз бар ма? Енді мен өзім туралы айта кетсем, негізі Қызылағаш жалпы мектебінде білім алған болатын, Қызылағаш ауылында дүниеге келген. Одан жұмыс бабымен осы Бұлан мектебіне ауысқан болатын. Тәрбиеленді орынбасар ретінде. Содан кейін ауылымда жүргенде ол байқалды, жайлап ұйымдастыру қабілетін, өзіме ұйымдастыру қабілет қаттындай. Мотивация беруге балдарға, сөйлесуге. Өте жақынсыз. Содан кейін арнадан жаңа бейнеролик жайлы бастағаннан кейін сонда ой туды, осыны неге мен жарыққа шығармасқа. Себебі аудан көлемінде болсын, облыс көлемінде болсын, республика көлемінде болсын, осындай мектепшілік телеарнасы бар бола тұра, бәлкім бар шығар, бірақ жарыққа шығып жатқан ешқандай әлі көрген емеспін. Сондықтан бірінші болып айтады ғой, екінші болма дейді ғой, бірінші болып бастамасқа деп, және оны жарыққа неге шығармасқа деп сондай бір ой түйдім. Және де оқушыларымды қолдау таптым. Енді әр нәрсенің жемісін көру үшін аянбай еңбек ету керек біріншіден. Одан кейін қасында қолдайтын әріптестермен сені саған алғысын жаудырып отыратын, әрбір ісіңді бағалай отыратын шәкірттерің болса, ол ешқандай қиын ештеңесі жоқ. Және сондай ақ мен мақтанып айта аламын, қазіргі таңда осы арнаның тілшілері бейнеролик монтаждауда еркін монтаждай алады, ұялы телефонмен де және ноутбукпен де. Яғни ол да енді қазіргі таңдағы жас тілшілердің жетістігі дейсіз ғой, ауыз толтырып айтуға тұрарлық. Тағы да тілектерлеріне кезек бергім келіп отыр. Сәлеметсіздер ме? Сіздерге мол табыс тілеймін. Әрқашанда шәкірттеріңіз тек биіктерден көрініп жүре берсін. Игі тілекпен әріптесіңіз Динара Сәрсенбаева деген екен. Келесі тілек: сәлеметсіздер ме? Керемет бағдарлама болып жатыр. Бақытты ұстаз, бақытты шәкірт көріп отырмыз. Бағаланған қаншама еңбек жатыр. Керемет әрдайым Бұлан орта мектебіне творчестволық табыс тілеймін. Білімді ұрпақтарыңыз көп болғай. Осылай рухани жаңғыра беріңіздер. Жас тілшісі Гүлден Нұрым қызына сәттілік тілейміз. Игі тілекпен Айман Сайын қызы деген екен. Келесі тілек: Бұлан ауылдық Бөбекжай мектеп балабақша кешеніндегі ұстаздарыма ақ жол тілеймін деп жазыпты. Сіздерге зор денсаулық, жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Күншуақ бағдарламасына рахмет. Менің ұстаздарымды шақырып бір қуантқаны үшін деп Бұлан ауылының тұрғыны сіздің мектептің шәкірті жазған екен. Олай болса, қымбатты телекөрермендер, дәл қазір әсем ән айдарына үзіліс жариялап, кейіннен сұхбатты жалғастыратын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар.
Арнамызға жаңа ғана келіп қосылған телекөрермендерге қайырлы күн дейміз. Сіздер дәл қазір танымдық, сазды, күн шуақ бағдарламасын тамашала отырсыздар. Бүгінгі біздің студия қонақтарына қояр сауалдарыңыз болса, экранда WhatsApp нөмірі көрсетілген. Ендіше біздер сіздердің сауалдарыңызбен ақжарма тілектеріңізді күтеміз. Олай болса, сұхбатты әрмен қарай жалғастырсақ, келесі сауалды гүлденге жолдағым келіп отыр. Жалпы енді шыны керек, негізінде журналистерді, яғни біздерде шығармашылықтың адамдарымыз ғой, е? Біздерді үнемі бір сауал толғандырып жүреді. Қазіргі таңда өзіңді қандай сауал толғандырып жүр? Мен қазіргі таңда негізінен болашақтағы өзімді іздеп жүрмін десем болады. Болашақта сондай жасың ғой енді. Иә, сондай кезеңде жүрмін. Мен журналист боламын деп кішкентай кезімнен армандадым. Және дәл қазіргі таңда педагогика саласында оқып жатырмын, бірақ барлығы өз қолымда деп ойлаймын. Филология факультеті болғандықтан енді мен өзімнің жүрегімнің қалаған нәрсесін істеймін ғой. Сол үшін ең бірінші тәжірибе жинау керек деп ойлаймын. Журналистика саласында да істеп көріп, оның қызығы мен шыжығын көріп, және де мұғалім болып та көріп. Журналистиканың бірінші саласы бар ғой. Радио, телевидение өзің білесің. Мен көбіне тілші. Тілші болып жүрдім. Газет саласы бар. Иә, қазіргі таңда менің ең басты толғандырып жүрген нәрсе осы, яғни болашағым. Өзің әлі сен өзіңнің болашақ гүлденнің мамандығын ізденісінде жүрсің, иә? Солай десем болады. Жалпы енді шыны керек, журналист тек қана жаңағы мәселені қаузап қана қоймайды, сондай-ақ оның оң шешімін табуына да ықпалдасады ғой, солай ма? Жалпы өзің жаңа мектепшілік телеарнада қызмет етіп жүрген дейінші, қызмет етіп жүрген кезінде, мәселелерді қозғап жүргенде өзіңнің ауылыңның көлеміндегі қандай мәселелерді қозғадың және оның оң шешілуіне ықпал еттің бе, арнайы репортаж дайындап дегендей? Мәселелер болғанда, біздің Бұлан ТВ-дің ең басты мақсаты да сол, мектептегі шараларды болып жатқан, және де қандай да бір жаңалық болып жатса, мектеп ауыл көлемінде болсын, мектеп көлемінде болсын, соны жеткізу, яғни ауыл халқына қолайлы болу керек біздің репортаждарымыз. Айтарлықтай бір әлеуметтік мәселелерді шештік деп айта алмаймын. Ең бастысы сондай бағытта болды. Өздеріңнің мектептің ішінде де кішкене ғана білім ұясында да мәселелер болады ғой, қараған кезде. Иә, тәрбие жөнінде көптеген видеолар болды. Ой түйерлік, оқушыларға ой саларлық, иә? Иә, ой саларлық. Мысалы, тал күні акциясы туралы видео шыққан болатын. Ол жерде табиғатты қорғауға, ағаш егуге сондай үгіт насихат болды. Ол жерде мектеп мұғалімдері және оқушылардың барлығы ағаш егуге, тал егуге шыққан болатын. Соны айтсам болады. Және де кішкентай балаларға үлгі ретінде қоқыс тастамауға, және де ауылдың тәртібін сақтауға осындай тақырыпта. Иә, осындай тақырыпта. Әрқашан күн тәртібінен түспейтін. Сондай видеороликтер болды. Ол жаңағы тазалық мәселесіне сынды қозғаған мәселеде өздеріңіз бастама көрсетіп, сенбіліктер де ұйымдастырған шығарсыздар, иә, мектеп кезінде. Және де Шідерті өзені бар ғой бізде. Сол өзеннің жанында да тіпті репортаж түсірген болатын біздің тілшілер. Керемет. Осының барлығы Бұлан ТВ-дің ең қызықты сәттері деп айта аламын. Керемет. Жалпы енді шыны керек, жаңағы журналистика саласына да талант, қарым қабілет керек қой. Кейбірде деген мына жазу адамдағы бір ата-анасына немесе әулетте біреуден беріліп жатады. Жалпы сенің отбасыңда жазуға жақын адамдар бар ма? Менің отбасымда журналистер жоқ, бірақ жазуға жақын адамдар бар. Яғни менің әжем өзі оратор кісі болған екен, сөзге шешен кісі болған екен, мені көбі соған тартқан деп айтып жатады. Менің ойымша, менің осы жазуға деген және де сөйлеуге деген қасиетім сол кісіден тараған деп ойлаймын. Және мен ол нәрсені жақсы көремін, сүйемін. Керемет. Енді жаңа бізге телекөрерменіміз сауал жолдаған болатын, алдағы Бұлан ТВ арнасының жоспарын білгіміз келеді деп. Мен сол сауалды сәл толықтырғым келіп отыр. Жалпы Бұлан ТВ-дің жоспарымен қатар жаңағы мектептің де білім ұясының да алда осындай сәтті жобаларды қолға алу жоспарында болар. Осы жайында кеңірек тоқталып өтсеңіз. Енді біздің мектебімізде қолға алынып отырған Бұлан ТВ телеарнасы жаңа алдағы уақытта жоспары деп отыр. Біздер енді Бұлан ТВ телеарнасы арқылы мектептегі
тәрбие бағытында жүргізілген жұмыстар деп жатырмыз. Сонымен бірге тәрбие мен білім қатар егіз. Сондықтан да оқушылардың бойында жаңағы адамгершілік, патриоттық сезімді қалыптастырумен бірге еліміздің өркендеуіне үлес қосатын өзінің білімді жас ұрпақты тәрбиелеу бағытында оқушылардың бойында білімге деген тәрбиемен қатар ұштастыру үшін осы Бұлан ТВ телеарнасы арқылы әртүрлі интеллектуалдық сайыстар, интеллектуалдық жаңағы сайыстар осы Бұлан телеарнасы арқылы да жүзеге асып, болашақта біздің тек қана тәрбие бағытында емес, оқу процесі бағытында екі бағытты тәрбие мен білім қатар егіз, сондықтан да өзінің жұмысын сол бағытта оқушыларымыздың шыңдалуы бағытында мектеп қабырғасын бітіріп, қолдарына орта мектеп туралы аттестатын алған кезде өздерінің мамандықтарын таңдауға жалпы қай бағыт болса да, тек қана гуманитарлық бағыт емес, жаратылыстану математикалық бағытта, қоғамдық гуманитарлық бағытта, екі бағытта да өздерінің білімдерін толықтырып, әрі қарай мектеп қабырғасынан алған білімін жоғары оқу орындарында жалғастырып, мектебіміздің әрі қарай өркендеуіне үлес қосатын біздің өзіміздің шәкіртіміз гүлдендей шәкіртіміз енді өзіміздің қолына дипломын алып, өзіміздің арамызға келіп, жасы жеткіншектерге ұстаздық жолын әрі қарай жалғастырса, біз екен дейсіз ғой деп біздер сондай ұжым ұстаздары үміт күтеміз. Ал гүлден не дейді екен? Болашақта ауылыңа келіп, туған ауылыңда өзің бастаған жаңағыдай Бұлан ТВ арнасының жас тілшілерін түлетуге қалай қарайсың? Мен Бұлан ұстаздарын өте қатты жақсы көремін, бірақ менің болашақтағы арманым еліміздегі беделді универлердің бірінде мұғалім болсам деп ойлаймын. Яғни қалада қалғым келеді. Иә, Алматыда арман қуып бардым ғой. Бірақ та мен осы Бұлан ТВ-дің тілшілеріне әрқашанда өзімнің қолдан келген көмегімді беремін деп ойлаймын. Кез келген уақытта менен сұрап жатса, мен білгенімнің барлығын айтамын, бөлісемін және көмектесемін. Қалай ойлайсың, болашақ журналист ретінде бір сауал, не себепті жастар жоғары оқу орнын аяқтағаннан кейін қалаға қарай сол жақтан жұмыс табуға, сол жақта тұрақтап қалуға құмар? Не себептен деп ойлайсың? Бұл әрине бір актуалды темалардың бірі деп ойлаймын. Өйткені қалада қайнаған өмір бар ғой. Қайнаған өмір бар, және де Алматы, Астана, мысалы үлкен қалалар жастардың қаласы. Ауылда да өмір қайнап жатыр ғой, бірақ менің ойымша ол жастарды ауылға тартатын қандай да бір шаралар керек сияқты. Мемлекет тарапынан дипломмен ауылға, сондай бағдарламалар да бар. Бұл жастарға, тікелей жастардың өзінің талап тілегіне қатысты сияқты. Талап тілегіне қатысты. Менің ойымша бұл жерде де әркімге әртүрлі. Біреулер ауылға барып жұмыс жасағысы келеді, өйткені ауылдың өмірі ұнайды. Сирек. Сирек бірақ. Ал көбі қалаға барғысы келеді. Мен өз басым әрине қалада да жұмыс жасағым келеді. Бірақ ауылдан да қашпаймын. Әрине оның айыбы жоқ. Жастар өздерін қалада дамытқысы келсе жаңағыдай. Бұл енді заманның талабы да шығар бір жағынан әрине, бірақ ауылға да өзің сияқты білімді, өнерлі жастар ауадай қажет. Олай болса енді Бұлан ТВ арнасында алға қойып отырған бірқатар жоспарлары бар шығар. Жалпы деген өз сөзіңізде айтқан екенсіз, тек қана ауылдың емес, өңірдің де мәдениетін жаңағы дамытуда үлесін қосып келе жатыр деп біздің кішігірім арнамыз деген екенсіз. Әрине. Жаңа өзге ауданымыздағы өзге ауылдарға да қолдау көрсетуге дайынбыз әрқашанда. Енді аудандық білім беру бөлімінен осындай ұсыныс түскен болатын. Осы арнаны неге жарнамаласқа деп. Содан кейін қателеспесем 2018-2019 оқу жылында аудандық және облыстық тәрбие саласы бойынша семинарларда осы Бұлан ТВ бағдарламасын көрсеткен болатын. Семинарларда жаңағыдай бағдарламасын көрсетіп, ол жерде енді оқушыларды әкелген жоқпын, өзім мастер-класс дейді ғой, жаңағыдай өзім тілші ретінде көрсетіп, қарсылап, қабылдап алып, сондай дәрежеде көрсеткен болатын. Ауданымыздың мерейін сол кезде көрді. Жаңа өз сөзіңізде айтып жатсыз, мектебімізде шығармашыл шәкірттер көп деп, тағы да осындай жобаларды басқа бағытта қолға алу ойда бар ма?
Басқа бағытта да жобаларды қолға алу жалпы бар ойымызда. Бізде енді мектебімізде тәжірибелі мамандар, ұстаздар өте көп. Сол тарих пәні бойынша, мысалға, туған өлкенің тарихын зерттеу, қазақ тілі әдебиеті пәні бойынша, сондай бағыт пәндері біздерде мұғалімдер. Яғни таланты, білімді, білікті, ұстаздар неге солардың әлеуетін бала тәрбиесіне түгелдей пайдаланбасқа? Пайдалану бағытында. Сондай тағы бір жобам бар. Көлеңкелі театр деген. Сізде өзі идея мол сияқты. Себебі бұл облысымызда жоқ нәрсе. Көлеңкелі театр. Бұл не мағына білдіреді? Яғни ақ перденің ар жағынан қимыл әрекеттер арқылы қандай да бір шығарманы көрерменге көрсету. 2018-де ол бір қателеспесем. Аудандық бізде жыл сайын фестиваль өтеді. Мектептерінің арасында сырштеміз тарихтан атты. Сол кезде қойылым, әрбір ақын мүшайралар, әрбір неге байланысты бөлімдері бойынша жүзеге асады. Сол кезде ең алдымен үшінші фестивалінде осы қазақ халқының сонау қазақ хандығының бері қарай тәуелсіздігімізді еңгі өтпелі кезендерді көлеңке театр арқылы көрсеткен болатынымыз. Керемет. Оны сәтті шықты ма? Сәтті шықты, әрине осы аудандық сырштеміз тарихтың фестивалінің бас жүлде алған болатынбыз. Тарихты көлеңкелі театр арқылы бейнелеу екінің бірінің қолынан келе бермейді. Яғни оның да қиыншылығы да, оның да қызығы да болды. Басында енді ең бірінші шыққаннан кейін ол кішкене қобалжуда болды балдар арасында кішкене. Содан кейін осы аудандық білім беру бөлімі Қадыр Мырзалиев атамыздың жылдығына, яғни екінші республикалық қадыр оқуларына осы қадыр атамыздың сомдауға, яғни көлеңкелі театр арқылы көрсетуге ұсыныс білдірген болатын. Соны біз көрсеткен болатынбыз оқушыларымызбен. Бәрекелді. Енді осы жобаны, яғни бұлан түйімен енді қатар алу кішкене қиынырақ соғады. Дегенмен де жұмысынан да енді көп көңіл бөліп қажет ететін болғандықтан, әлде де бірақ осы жобаны алып келгім келеді. Яғни бірінші болып көрсеткім келеді. Себебі бұл... Бұйырса ол да болар. Бұйырса болар. Себебі облысымызда театрда, ауданымызда да болатқан мұндай әлі көлеңкелі театрдың қойылымын көрген емеспін өзім. Сондықтан ең бірінші болып біз шығарамыз. Алғашқылардың бірі болсам дейсіз ғой. Иә, алғашқылардың бірі болсам деген ойым да, арманым да бар. Бұйырсын. Ендеше біздерге келіп түскен тағы көрермендердің тілегі бар екен, оқып шығайын. Қайырлы күн, оразаларыңыз қабыл болсын. Нұржан Берікұлының бастамасымен ашылған телеарнаға алдағы уақытта толағай табыстар тілеймін. Бар баланың қабілетін ашуға, жан-жақты дамуына үлес қосып келе жатқан ұстазыма алғысым шексіз. Сыныптасым Гүлденге де алдағы уақытта үлкен-үлкен жетістіктер мен табыстар тілеймін. Қабекен Жұпархан тілек білдірген екен. Керемет. Келесі тілек, қайырлы күн, Күншуақ бағдарламасы Бұлан орта мектебінің ұжымына шығармашылық табыс тілеймін. Нұржан Берікұлының керемет бастамасына тек сәттілік. Бұлан ТВ арнасы республикалық дәрежедегі арналардың қатарынан табылып, қанат қақтырған шәкірттері көп болғай. Сатым Мұратұлы. Келесі тілек, 6-шы сынып оқушысы Аянат Рафик жазған екен, Бұлан ауылындағы Бөбекжай балабақша кешенінің ұстаздарына сәттілік тілеймін депті. Тағы да бір тілек, сәлеметсіздер ме? Мен Инабат, осы Бұлан ТВ арнасының жас тілшісімін. Ұстаздарымызды әпкеміз Гүлденді Ақжайық арнасынан көріп, қуанып отырмын. Мектебіме тек сәттілік тілеймін дейді. Келесі тілек, сәлеметсіздер ме? Күншуақ бағдарламасында қонақта отырған ұстаздарым және мектеп түлегі үшін өте қуаныштымын. Бұлан ТВ арнасының жұмысы жандана берсін. Сәттілік. Екі тілекпен 7-ші сынып оқушысы Рафиқ Жангүлім деген екен. Тілектер толастар емес, сәлеметсіздер ме? Ораза қабыл болсын. Әріптестеріміз үшін өте қуаныштымын. Еңбектеріне табыс тілеймін. Алар асуларыңыз бен жетер жетістіктеріңіз, білімпаз шәкірттеріңіз көп болсын. Бұлан ТВ арнасы өсе берсін, өркендей берсін. Әріптесіңіз Гүлсім Ерсайынқызы деген екен. Тағы да осы сарындас бірнеше тілектер келіп түсіп жатыр. Алайда біздің алтын уақытымыз да өз мәресіне жақындап қалған екен. Олай болса, бір ауыз телекөрермендерге деген тілектеріңізді білдірсеңіздер.
ең бірінші осы сізге бағдарлама жүргізіп отырған, сіз арқылы Күншуақ бағдарламасының ұжымына, өзімнің атымнан, педагогикалық ұжымның атынан үлкен рахметімді айтамын. Шығармашылық табыстар тілеймін сіздерге. Енді көрермендерге де барлық жақсылықтарды тілеймін. Барлық мектептерде осындай игі істер жалғасын таба берсін деген тілегімді білдіргім келеді. Рахмет. Сонау Сырым елінен, Бұлан ауылынан арнайы келіп, бүгін әдемі сұхбат ұйымдастырғандарыңыз үшін сіздерге де үлкен алғыс білдіреміз. Бүгін бізге келіп, мен журналист болғым келеді деп отырған түлекпен бірге оның жетекшілеріне болашақта мықты мамандар болсын, осындай мамандар осы мектептен шықсын деген тілек айтқымыз келеді. Әрине, адам үшін қолға алса орындалмайтын арман жоқ, бағынбайтын белес жоқ. Жас таланттардың талабы ұшталып, жұлдызы жансын, сәтті жобалар көп болсын. Эфирде көріскенше, аман есен болайық.